Барлығыңа сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Насетака. Достар, бүгін бізде новый серия. Бұл серияның тақырыбы бізде «Құпия әлем» бірінші бөлім. Сіздерге осы сериал ұнайды деген ойдамын. Ұнаса, менің еңбегімді бағалап, лайктарыңызды басып, подписканы басып, колокольчик басып кетіңіздер. Ал ендеше біз сериалымызды бастаймыз. Кеттік! Қызым, келсеңші, тамағыңды ішсеңші. Иә, мам, қазір сабағымды істеп алайыншы. Так, жарайды, сабағымды істеп болдым. Мінекей, келдім. Жақсы, отыр, тамағыңды іш. Аха. О, бүгін шырын ішеміз бе? Иә, сенің ең сүйікті шырының ғой. Ал, іш. Аха, сіздерге көп көп рахмет. Так, жеп көрейін. Қандай дәмді! Иә, болды, ас болсын, жейік. Айтпақшы, мам, мен енді уже сабағымды істеп болдым дегендей, енді далаға шығып ойнап келсем бола ма? Ой, қызым, енді сен бірінші тамағыңды ішіп алсыншы. Енді, мам, пожалуйста, барайыншы. Жарайды, тамағыңды ішіп ал. Иә, тағы да шырын жоқ па? Бар ғой, қазір мен алып келейін онда. Ұстай тұр. Мінекей, алып келдім. Иә, жақсы, ішейік, құрысын. Мен тамағымды ішіп болдым, өздерің іше беріңдер. Қазір мен барып кітап оқуым керек. А, жақсы. Мә, қызым, сен өзің шырыныңды құйып аласың ғой қазір, әйтпесе жаңалықтардан құр қаламыз. Иә, өзім құйып аламын. Жақсы. Так, жақсылап ішіп алайын. Сосын ыдыстарды да мен жууым керек. Все, так. Все, енді бұларды мен апара салайын. Так, онда мен бүгінге қандай киім кисем болады? Маған мына көйлегім ұнап тұр, осы көйлегімді киейін. Жақсы, болдым. Сосын телефонымды алып алайын. Енді мен точно дайынмын. Так, все, мен кеттім. Адасып кеткен сияқтымын ғой. Мәссаған, енді не істеймін? Так, былай жүріп көрейінші. Мәссаған, мына жерде қайық бар. Демек, бұл өзен ба, көл ма, сондай шығар. Так, мәссаған, мынау не? Мәссаған, мынау не? Менің кіріп көргім келіп тұр. А! Мәссаған, сен кімсің? Мә, кімсің сен? Бұл жерде қайдан жүрсің? Сендер кімсіздер? Менде де сондай сұрақ болып тұр. Мәссаған, мә, шашың қандай әдемі! Иә, шашың әдемі екен. Мен түсінбедім, сіздер кімсіздер? Мен өзімнің үйіме қайтуым керек еді. Түсініп тұрған жоқпын сені. Айтыңдаршы, мен қайдамын? Сен біздің әлемдесің. Немене, қандай әлем бұл? Бұл біздің құпия әлеміміз. Ой, жындылар, не деген ертегі мынау? Жоқ, енді сен қалай түскеніңді білмейсің, бірақ бұл жерден де шыға аласың. Шыға аламын ба шынымен де ме? Иә, шыға аласың, уайымдамасам болады. Уф, қатты шошып кеттім ғой. Уф. Ал бірақ мен қалай қайта аламын? Ол оның құпия тәсілі бар. А, жарайды. Жарайды, онда мен кетейін, өзімнің үйіме баруым керек. Сен сонда сразу кете қаласың ба, не? Я енді не істеймін мен? Өтінемін, қалшы осы жерде кішкене ғана, бір сағаттай ғана. Иә, иә, өтінемін, қалшы. Негізі негізі менде көп шаруаларым бар еді. Өтінемін, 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 қалшы. М, Жақсы, қалайын. Ура, күшті болды. Күшті болды. Жақсы. Тек бір сағат қана. Иә, иә, сені осы әлемдегі барлығымен таныстырамыз. Ах. Мынау не, мынау қолыңдағы? Тасташы бұны. Баға керек емес қой. Бұл менің телефоным. Ол негізі өте қатты керек. Жарайды. Мен өзімді таныстырып шығайын. Менің атым Питер. Менің атым Софа. Ал менің атым Мия. Жақсы. Ал сенің атың кім? Менің атым Мири. Жақсы. Жүр, мен сені басқалармен таныстырайын. Жүр, кеттік. Жақсы. Сендер сонда ол жерде тұрсыңдар ма? Иә, біз осы жерде тұрамыз. Жүрсеңші, кеттік. Мінекей. Бұл бізде жалмауыз кемпір. Немене? Жоқ, ойлап қалма, бұл өте-өте жақсы адам. Жақсы адамға онша ұқсамайды. Қатты қорқып тұрмын. Жоға, қорықпасаңшы, жүр, кеттік. Басқа жерлерді көрсетейін. Ей, қараңдар, бізде жаңадан. Мәссаған. Мынау адам ба, не? Я, не болды сонша таң қалдыңдар ғой? Иә, бұл адам енді біздің әлемге жаңадан келіп тұр. Мәссаған, сен неге қанаттарың жоқ? Енді мен прям фея емес шығармын. Мәссаған, қанаттарың әдемі екен. Иә, білеміз. Мә, адам келген ба, не, шынымен де? Иә, иә, жүр, сені басқа да жерлермен таныстырайын. Мына жақ бізде осындай жер енді, түсінбейтін жер бар. А, мәссаған, русалка ма? Иә, біздің әлемде русалкалар да бар, феялар да бар. О, сәлем. Сәлем. Сенің атың кім? Менің атым Эбби. Атың өте әдемі екен. Иә, сосын бізде ана жерде қарашы бар. Келсеңші, ағай. А, иә, иә. Бізде енді түсіндің ғой, бізде осындай әлем деген сияқты. Иә, иә, біз осылай всегда суда жүреміз. Вау. Бізде тағы бір русалка бар, бірақ ол ар жаққа кетіп қалған шығар уже. Иә, мен барып оны шақырып келейін. Прия, біздің әлемге жаңадан біреу келіпті ғой. Кім? Ой, білмеймін, әйтеуір біреу. Жүрсеңші, кеттік. Танысайық. А, жарайды, жарайды, кеттік. Вау, сәлем. Сәлем. Сенің атың кім, айтшы? Менің атым Прия. Вау, аттарың қандай күшті. Иә, ол сен маған қатты ұнадың, сендер өте-өте әдемісіңдер ғой. Рахмет. Вау. Иә, бұл бізде осындай. Мен енді өзімнің әлеміме қайтуым қажет. Қажет. Сендерге көп-көп рахмет. А, сенің әлемің бар ма? Біз де ол жерге бара аламыз ба? Иә, бара аласыңдар. Бірақ ол біздің адамдар ғана тұрады. Мә, уже бізде кеште батып қалды. Я, Түн болды уже, сенің қайтқаның дұрыс сияқты. Иә, сау болыңдар. Осымен біздің бірінші бөліміміз аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Ал ендеше, сау болыңыздар.